Қайырлы күн. Бүгін сіздерге күнделік кезекте үй тапсырмасына уақыт қоюдың оңай жолын көрсетейін деп отырмын. Себебі көбісі журнал арқылы кіреді, күнтізбелік жоспарға. Сіздерде ең басты беттеріңізде мынандай мектеп деген бетте сыныптарыңыз шығып тұрады. Осы жерде кез келген сыныпты таңдайсыздар да. Кез келген сыныпты таңдап, соңғасына күнтізбелік жоспар деп тұрады. Сол күнтізбелік жоспар дегенге кіресіздер. Күнтізбелік жоспар дегенге кірсеңіздер, осы жерде жаңағы сіздердің КТП-ларыңыз шығады. Енді осы жерде егер сіздер мына жерде ручканы басып былай кіретін болсаңыздар, сохранить деп уақытын жазып сохранить дейсіздер ғой. Сосын қайтадан күнтізбелік жоспарға баруға тура келеді. Қайтадан күнтізбелік жоспарға барсаңыздар, мына жерде басып 4-ші 90 ашылып кетеді. Мысалы, сіз 1-ші 90 жасап жатсыз, бірақ мынаны ручканы басып қайтадан келгенде қайтадан 4-ші 90 ашылып кетеді. Соны солай жасамас үшін 1-ші 90-ға барасыздар, мысалға, үш жерде ручканың жанына барасыздар, бірақ та ручканы баспайсыздар. Ручканың жанына барған кезде мышканың оң жағын басу арқылы мынандай нені шығарасыздар. Мысалы, открыть ссылку в новой вкладке, открыть ссылку в новом окне, мынандай нелер шығады. Сол кезде ең біріншісі открыть ссылку в новой вкладке деп басасыздар. Сол кезде мына жерде төбесінде сіздерге новой вкладка ашыла береді. Тағы да келесін турасылай мышканың оң жағын просто жанына жақындатасыздар да, редактировать ДЗ деген жазу шығады ғой. Сол жағын басып кіркет жүрмеңіздер, тек қана оң жағын басып открыть ссылку в новой вкладке дейсіздер. Келесіне тағы да солай открыть ссылку в новой вкладке, келесіне тағы солай открыть ссылку деп барлығын отойда былай ашып аласыздар. Өстіп открыть ссылку в новой вкладке деп ашып аласыздар бәрін. Бүкіл бетті ашып алыңыздар ғой. Бүкіл бетті ашып алыңыздар. Енді мына жерде сіздерге қазір бет шығады. Осылай ашып қойын, мына жерде сіздерге бүкіл үй тапсырмаларыңыз ашылды. Тура осы мына журналдар деп тұрған беттерді ғой, журналдар, соның оң жағында тура қасында үй тапсырмасын өңдеу деген бет ашылып тұр, қатар-қатар. Соның осы ең біріншісін ашамыз да, мына жерде жаңа тексеруді қажет етеді дегенді алып тастаймыз, сақтау дейсіздер да. Сосын мына жерде кейде болады, сабаққа келмей қалған балалар болса, қызылмен тұрады, сол үшін плюсті басып кетесіздер. Бұны да бір тексеріп алыңыздар. Одан кейін мынаны X пен жаба саламыз. Болды, келесі үй тапсырмасы келеді. Бұны да сақтау дейміз. Сақтау дейміз да, болды, X пен баса саламыз. Келесі үй тапсырмасы келеді. Минутын жазасыздар, сақтау дейсіздер. И жаба саласыздар. Келесі үй тапсырмасы келеді. Минутын жазасыздар, сақтау. И жаба саласыздар. Болды. До конца міне өстіп жасай саласыздар. Болды. Егер аз сағат болса, аптасына 2 рет болса, где-то 10-15 минутта аяқтап тастайсыздар. Аптасына 3 рет болатын болса, бір жарты сағат кететін шығар. Сіздердің жылдамдықтарыңызға байланысты, зато ары бері кіріп шығып жүрмейсіздер. Минутын жазасыздар, сақтау. Болды ма, последний какой-то 2-ақ минутке. Сонымен 1-ші 90 аяқталды. Бұның осы 1-ші 90 деп тұрады. Обновить батырмасын басып, қайтадан 4-ші 90 келіп қалады, осы кезде 1-ші 90 деп басып тексерсеңіздер болады. Уақыт жазылды ма, жазылмады ма. Сосын 2-ші 90. 2-ші 90-ға келесіздер, тағы тура солай. Ручканың жанына барып, мышканың оң жағын басып, открыть новый вкладке деп жасап аласыздар, бәрін ашып аласыздар жоғары жаққа. Сосын жасай бересіздер, болды. Ең оңай жолы осы. Сосын кейбір мұғалімдер жаңа журналға не істейді? Журналдар арқылы сыныпты таңдап, одан пәнді таңдап өстіп кіріп жүреді. Жоқ, сіздерде басты бетте барлығы тұр. Сыныптарыңызда тұр, журналдарыңызда, күнделік, күнтізбелік жоспарларыңызда, міне сыныптарыңызда бәрі тұр. Осыған журнал арқылы сразу кіре салсаңыз, өз тобыңызға кіресіз. Мына жерден кірсеңіздер болады. Егер апта бойынша кеше күнге келемсеңіздер, мынау арқылы кірсеңіздер болады. Сразу өз тобыңыз сол күн ашыла береді. Міне кешегі күн мысалға сөйтіп ашыла береді. Сосын жай ғана сол сыныптың журналына кірсеңіз, міне 2А дегенге басасыздар, журнал. Өз тобының журналына кіріп кететін. Общий журналға кіріп, өз тобымды таңдап отырмаймын ше. Өз общий журналға кіріп кетеді, осы жерден жасай бересіз.
сосын үндеттірдім мына жерден солға 2 айлығына кіріп кешенімде ручканы басып журнал толтырылды деп бағаларды қойып ручканы басып қызылды кетіру керек. 10 минутінде уақыты жазылып тұр. Бұл осы жерде үй тапсырмасы берілді деп басамыз. Болды. Өстіп тез толтыра саласыздар күнделікті журналды да. ЖК статистикасы міне басып шығару, журналды басып шығару керек болса бәрі осы жерде шығып тұр. Экспорт. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Қойсаңыздар, мен видео түсіріп жіберемін. Келесі, егер сіз сынып жетекші болсаңыз, журналды басып шығару бойынша көрсетейін деп едім, мысалға. Оны бірақ та мында барлық сыныптар шығады. Басып шығару десеңіз, басып шығару дегенге басасыз, сол кезде 10N мысалға таңдайсыз. Күнтізбелік жоспарлаумен бірге барлық пәндер бойынша немесе бір сынып үшін толық жылға сосын біреуін таңдайсыздар. Сол кезде сыныптар шығады, пәндер шығады. Оның ішіне пәндерді мынаның астында мынандай пәндер тұрады. Мысалы, мен 3-еуін апарып қойдым. Алғашқы әскери дайындық, көркемдік сағаты мына жақта шығаруға, басып шығаруға болмайды деген жерде тұрған. Мен оны былай қарай жылжытып апардым. Мысалы, былай қарай жылжытсам керек. Сынып сағатын астына кіріп қойасыздар. Дайын дегенді басасыздар. Дайын дегенді басып сәл күтесіздер. Осы күтіп тұрған кезде сіздерге мынандай журнал шығады. Бастапқы беті Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі, орта білім беру ұйымдарына арналған 5-11 сыныптарға арналған сынып журналы деп шығады. 10 сынып, сосын расписаниясы барлығына жерде шығып тұрады. Одан кейін ары қарай сабақтардың жаңағы нелері қай бетте екен, бұрынғы журнал сияқты. Одан кейін мынандай журналдар шығады. Әр пәннің өзінің журналы шығып тұрады. Соңында қорытынды бағасы шығып тұрады. Бірақ та бұл жерде үй тапсырмасында уақыттары көрсетілмейді екен. Соңында бағалар шығып тұрады. Мезонин алғанда, дышыдан көп бағалар шығып тұрады екен. Сәл енді бұрынғыға қарағанда журнал өзгерген. Сынықтыру дайындығының көрсеткіштері. Журналды жүргізу жөнінде ескертулер. Осы журналдар не бағана ойланып тұрғанымыз осындай скачать етіп сіздерге ашып береді. Осындай жерден. Міндетті түрде мына астындағы бір сынып үшін толық жылға қағаз журналының баламасы дегенді басасыздар. Егер күнтізбелік жоспарлаумен бірге барлық пәндер бойынша толық емес десеңіздер, басқа журнал шығып кетеді. Қазір көрсетем. Кішкене күте тұру керек. Тура бағанағыдай PDF файлда шығады. Қазір мына бір журналды жаба салайын. PDF файлда ашылады осылай. Осылай ғана ашылады. Келесі сабаққа үй тапсырмасы. Мысалы, алғашқы әскери дайындық. Журналы. Қандай күнге журналы. Бірақ бұл одан көп екен, 168 бет екен. Мұнда алгебра және анализ бастамалары. Бұл жерде ондай уақыт ешкіміз көрсетілмейді екен. Үй тапсырмасы уақыт көрсетіп жазған. Қана тақырыптарымен журнал, бағалар. Ең соңынан не тұрсын керек? Ең соңғы бұл жерде енді бағана рет-ретімен тұрған, қазақ тілі, орыс тілі, шет тілі, ары қарай алгебра деген сияқты. Бұл жерде енді ондай реті жоқ. Пәндер, шет тілі барлығы аяқ жағында тұр. Басқа ештеңе жоқ, қорытынды баға ештеңелер шықпайды екен. Айырмашылық қандай. Сол үшін екіншісін таңдайсыздар мына жерде. Солай дұрыс болатын сияқты. Бұрынғы қағаз журнал сияқты шығарасыздар.
мына жерде толық жыл деп емес, 90 бойынша шығарса да болады. 90'larda болады. 90'larda. Дене дайындығы дегенде енді дене шынықтыру мұғалімдер қалдыратын шығар. Сыныптар деп өзіміздің сыныптарға осы енді видео түсінікті болса, лайк басып комментарий жазып